әлемнің әміршісі еңбек. Тек еңбекпен ғана жеміс өнбек. Тек еңбек ғана бар қиындықты жеңбек. Сөзің орында, Айзада. Осы орайда мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты Егемен Қазақстан газетіне мақала жариялағанын айтқымыз келеді. Идеялық мақалада әлеуметтік жаңғыртуға жетелейтін 20 қадам атқарушы билікке тапсырма ретінде жүктелді. Қазір осы мақаланы түрлі сарапшылар қызу талқылау үстінде. Бейнетсіз зейнет жоқ. Дәл қазір қазақ қоғамына еңбек керек, және шынайы әрі өнімді еңбек керек. Бұл ретте ел дамуының қозғаушы күші индустриалды инновациялық бағдарлама болып отыр. Жаңа серпін тың бағыт, бірақ кезелген бағдар жоспар ел болып жұмыла еңбектенгенде ғана жүзеге аспақ. Елбасының жалпыға ортақ еңбек қоғамы идеясы дәл осыған жетелейді. Қалай десек те, экономикалық даму мен әлеуметтік жаңғыру бір-бірінен қалыс қалмауы тиіс. Бұл идея жалпы үлкен прагматикалық мағынасы бар, мәні бар идея. Бұл шынында да сол инновациялық, индустриалдық бағдарлама жүріп отқанда әлеуметтік салада артта қалмау керек, екеуі синхронды бірге жүріп отыру керек. Тәуелсіздік жылдары біздің елде жұмыспен қамтылған халықтың саны 700 мыңнан 8 миллион 400 мың адамға жетті. Жыл сайын жүздеген жаңа жұмыс орындары ашылып жатқанына сіз бен біз куә. Сондықтан біздің елдің халқы ауырдың үсті, жеңілдің астымен жүріп мал табуды мақсат тұтпай, шынайы нақ еңбекке бойынсынуы тиіс. Жұмыс істеймін, өзімді дамытам, өсем, өркендейм деген азамат үшін біздің қоғамда барлық жағдай жасалынған. Ел тарапынан, мемлекет тарапынан, үкімет тарапынан осы жұмыстар атқарылатын болса, жаңағындай біздің халықтың өмірдің деңгейі бірқатар дәрежеге көтерілетіндігіне сеніммен айтуға болады. Қазфосфат деп атамын, мынау темір жол желісі дейді, үлкен Екібастұздағы завод фабрикалар ашылып жатыр екен. Үкіметтің күшімен салынып жатқан заводтарға жергілікті халық қандай да болғанда жұмыс істеуге тиісті деп ойлаймын. Әлеумет және әлеумет. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев үнемі осы салаға, қарапайым бұқараның тұрмыстық жағдайын жақсарту ісіне биліктің барлық тармағын жұмылдырып келеді. Ел бойынша өте өзекті тұрған түйткілдің бірі баспана мәселесі. Үй мәселесін бұрын біз әлгі ипотека арқылы шешеміз дедік, басқа да мәселелер арқылы шешеміз дедік, әлгі үлесті үйлер жасадық. Оның көпшілік жағдайда қандай келеңсіз мәселелерге әкелгені белгілі бізді. Арендалық үй салудың бірден бір халыққа тиімді екенін қазір көрініп отыр. Сондықтан осы мәселені әрмен қарай дамыту үшін елбасы осы өз мақаласында тағы да сол үкіметке қосымша тапсырмалар беріп жатыр. Бұл кешенді құжат, маңызды бағыттар нақтыланған құжат дейді экономиканың жілігін шағып майын ішкен маман ғалым. Ал дәл осы құжатта көрсетілген 20 тапсырманы орындауға елдің әлеуеті толық жетеді. Біздің экономикалық потенциалымыз, мүмкіншілігіміз бұл тапсырмалардың бәрін орындауға жеткілікті. Қазір әлемде қазақстандық даму моделі деген термин қалыптасып үлгерді. Яғни жеке жол, дара бағыт. Бұл әрине елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тынымсыз еңбегі мен халық бірлігінің жемісі. Ендігі міндет әлеуметтің, яғни қазақша айтқанда қалың бұқараның тұрмысын мейлінше түзеу, түтінін түзу ұшыру. Жаңа 20 бағыт атқарушы билікке дәл осы міндетті меңзейді. Гүлжан Марқова, Еркін Таңатқанұлы, Айгерім Мусина, Айқын Дәлел, Мақсат Тастенбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.